Қырғаяқ босанған қыздың оқиғасы. Адам сенгісіз. Осы бір оқиғаны оқырмандардың назарына ұсынып отырмын. Бұл оқиғаны маған анам айтып берген еді. Бұл оқиға анамның құрбысының басынан өткен. Ол кезде біз құрбылармен бірге жатақханада тұратын едік, деп анам сөзін бастады. Қыс мезгілінде далада киім кеппегендіктен, жуылған киімдерімізді жылыту батареяларына жайып қоятынбыз. Сөйтіп таңертең сол киімдерді кеуіп тұрған жерінен киіп кете салатын едік. Көктем шығып, сабақ аяқталуға аз қалған. Мамыр айы болатын. Бірге оқитын курстасымыз Жанардың бойынан өзгерістер байқала бастады. Оның денесі толысып, ішінің өсе бастағанын байқадым. Мінезінде де өзгерістер пайда болды. Бұрын жарқылдап жүретін ашық мінезді қыз елден оқшаулануды шығарды. Бойында тұйық мінез пайда болды. Бәрімізде Жанардың аяғы ауыр деп ойладық. Бірақ жігітпен жақын болғанын байқаған емеспіз. Десе де, айналасындағылар Жанарды сырттай кінәлай бастады. Мәселенің байыбына жетпей жатып, оны кінәлап, жер-жеберіне жеткендер де табылды. Ал Жанар маған өзінің шын мәнінде таза екенін, ешқашан жігітпен жыныстық жақындықта болмағанын айтты. Алайда ол жайлы елдің бәріне айта бермейді ғой. Ал менің айтқаныма өзге түгілі қасымыздағы құрбыларымыз да сенбеді. Жанарға туған туысқандары да сенбеді. Тіпті ағалары оны ұрып соғуға дейін барды. Бөлмесіне қамап ешқайда шығармай тастады. Алайда Жанар өзіне не болғанын түсіне алмады. Бойындағы өзгеріске қандай түсініп берерін де білмеді. Оқытушылар да Жанарға сенбей сырт айналды. Ақыры оқуды тастап кетуге мәжбүр болды. Кейін анасы Жанарды дәрігерге апарып, тексеруден өткізген. Бірақ та дәрігерлер Жанардың қыздық пердесінің бұзылмағанын, бейкүнә екенін айтыпты. Алайда УЗИ аппараты Жанардың ішінде түсініксіз нәрсенің өсіп келе жатқанын анықтаған. Дәрігер анасына Жанардың жалпы жағдайы жақсы екенін айтыпты. Бірақ іште өсіп келе жатқан нәрсенің не екенін нақты біле алмаған. Сондықтан да Жанардың ішіндегі ол немесе қыз екені белгісіз деп шығарып салады. Жанардың ішінің көлеміне қарай дәрігерлер бала шамамен 6 айлық деп болжапты. Сондықтан жасанды түсік жасатуға кештепті. Үйіндегілер де ақыры басқа түскен осы деп көнеді. Сөйтіп жүктілігі 9 айға жетеді. Ай күні жеткенде Жанарды ауруханаға жеткізеді. Алайда дәрігерлер Жанардың ішіндегіні біле алмай дал болады. Жанардың босанатын уақыты жеткен соң әдеттегідей толғағы басталып, 3 күнге жалғасады. Өздігінен босана алмаған соң дәрігерлер ота жасайды. Ота жасаған дәрігерлер іштегі нәрсені көргенде таң қалады. Олар Жанардың ішінен адам шошырлық мақұлықты көреді. Жанардың ішінен қаптаған аяқтары бар, салмағы 1 келіден асатын, үсті басын ақ түк басқан жиіркенішті жәндік шығады. Мақұлықты іштен алып шыққан дәрігер қорыққаннан қолынан түсіріп алады. Жерге түсіп кеткен жәндік сияқты мақұлық қаптаған аяқтарын жыбырлатып, жылжып жүре бастайды. Дәрігерлердің бәрі аң-таң. Есін жиған дәрігерлер жәндікті ұстап алып, зертханаға тапсырады. Ал Жанар болса, наркоздан оянған соң, балам қайда деп дәрігерге маза бермейді. Дәрігерлер сұраққа жауап беруден жалтарады. Бірнеше сағаттардан кейін зертханаға қызметкерлері бұл жәндіктің қырғаяқ екенін анықтапты. Жанар болса, аурухананы басына көтеріп, баласын көрсетуді талап етеді. Алайда дәрігерлердің шындықты айтуға батылдары жетпейді. Қояр да қоймаған соң, ақыры әлгі жәндікті көрсетеді. Қырғаяқты көрген Жанар төбесінен жай түскендей болып, өз көзіне өзі сенбей есіне танып қалады. Отбасы да бұл жайды көздерімен көріп, істеген істеріне қатты өкінеді. Жанар есін жиса болды, әлгі жәндік көзіне елестеп, есінен адасып, ақыры жындыханаға түседі. Осылайша жас қыздың өмірінің күл-талқаны шығыпты. Анамның айтуы бойынша, жылу батареясына жайылған киімнің ішіне кіріп алған қырғаяқ Жанардың құрсағына кіріп кеткен болса керек. Алайда дәрігерлер оған қандай да бір түсінік бере алмапты.